Шығыс Қазақстан облысында биыл 92 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылды. Бұл негізінен жайылымдық алқаптар. Нәтижесінде аймақта шабындық пен жайылымның жетіспеушілігі 11 мың гектарға дейін азайды. Бұл жұмыс мемлекет басшысының биылғы 42-тегі жолдауы мен үкіметтің кеңейтілген отырысында берген тапсырмасына сәйкес жүзеге асып отыр. Дегенмен Ұлан, Самар, Глубокое мен Қатон-Қарағай аудандарында мал жаятын жер әлі де тапшы. Қазір облыста 62 мың гектардай жайылымдық алқаптар жетіспейді. Мәселені реттеу үшін салаға жауапты басқарма мамандары өңірдегі орман шаруашылықтарының аумағындағы алқаптарды шаруаларға рәсімдеп жатыр. Биыл қыркүйек пен қараша айларында біз аймақтағы жалпы ауыл шаруашылық жерлеріне жүргізілген тексерістің қорытындысын шығардық. Нәтижесінде пайдаланылмай жатқан мыңдаған гектар жер анықталды. Оны иеленіп отырған азаматтарға жазбаша ескертулер берілді. Былтыр облыста жайылымдық үшін 62 мың гектар жер жетпесе, биыл бұл көрсеткішті 11 мың гектарға түсірдік.